Қазіргі таңда дәл осы жасанды дрожжи мен табиғи ашытқының айырмашылығын түсінбей жүргендер көп екен. Жасанды дрожжи бізде көптеген химия қоспалардың арқасында жасалады. Ал мынау біздің табиғи ашытқымыз тек қана бір-ақ заттың құрамынан жасалады, достар. Тек қана ұн болса болғаны, үйдегі ешқандай химия қоспа қосылмайды. Сіздер жасанды дрожжиді ай сайын, апта сайын барып дүкеннен сатып алып тұрасыздар ғой. Ал бұл табиғи ашытқыны бір-ақ рет сатып алсаңыз, сіздерге жылдар бойына қызмет етеді. Есесіне өте пайдалы, ағзамызға ешқандай зиян келтірмейді. Бұдан жасалған нандар изжога бермейді, асқазанға ауыр салмақ келтірмейді. Осы жасанды дрожжиның салдарынан қазір көптеген кісілер ауырып жатыр. Себебі табиғи ашытқыны қолданбайды, бұны қолдану жолын білмейді. Сондықтан да ол кісілерге жасанды дрожжиді пайдалана салған оңайырақ болып табылады. Есесіне денсаулықтарын өз қолдарымен улап жатқандарын білмейді, достар. Ал мынау менің табиғи ашытқыларым, дәл осындай құрғақ түрі барлық қалаға почта